Жылдағы дәстүр бойынша мәдениет пен өнер және спорт саласындағы үздіктерді анықтау үшін Тикетон компаниясы байқау жариялады. Биылғы шараның ерекшелігі номинациялар саны арта түсті, яғни осы жолы театр және кино, опера және балет, сондай-ақ эстрада жанры қосылып, барлығы 32 аталым бойынша жеңімпаздар анықталады. Осымен 6-шы рет ұйымдастырылып отырған шараға 300-ден астам үміткер тіркелген екен. Өткен жыл мәдени шараларға толы болды. Сондықтан болар пандемияға дейінгі жылдармен салыстырғанда Тикетон компаниясының айналымы 2,5 есеге өскен. Бұл халықтың мәдени шараларға деген қызығушылығының арта түскенін аңғартады. Биылғы номинациялар санының көбеюі де осыған байланысты дейді ұйымдастырушылар. В этом году у нас вместо 22 номинаций целых 30. Я был номинациялар саны 22-ден 32-ге жетіп отыр және үміткерлердің саны артып 300-ден асты. Биылғы байқаудың тағы бір ерекшелігі біз экобелсенді номинациясын қосып отырмыз. Дауыс беру компанияның онлайн платформасында бір апта бұрын ғана басталса да, аз уақыттың ішінде 50 мыңнан астам адам өз таңдауын жасап үлгерген. Дауыс беру 7 наурызға дейін жалғасады. Тикетон сыйлығының жеңімпаздары биыл көктемде Алматыда өтетін ресми шарада марапатталады. Голосовать можно на сайте каждый день, отдавая предпочтение тому или иному. Кез келген дауыс беруші біздің сайтқа кіріп, өз таңдауын жасай алады. Бәрі ашық, әділ әрі таза болу үшін әлеуметтік желіге тіркеліп, немесе өзіңіздің ұялы телефоныңыз арқылы дауыс бере аласыз. Біздің басты ұстанымымыз осы. Қызметкерлеріміздің дауыс беру нәтижесіне ешқандай әсері болмайды. Өз ісінің нағыз мықтылары тиісті номинацияларын алу үшін барлық бақылау жұмыстарын назарда ұстаймыз. Соңғы 10 жылда Тикетон онлайн жүйесі арқылы 11 миллионнан астам билет сатып, пайдаланушылардың 2 миллион 370 мың сағат уақытын үнемдеген. Сондықтан да қазір халық кассаларға барып, уақыт жоғалтқысы келмейді. Жандос Айтбайұлы, Кенжан Мұраев, Хабар 24, Алматыдан.